Таза Қазақстан экологиялық акциясы Қызылорда облысындағы Ақсуат ауылында жалғасты. Елді мекен Батыс Еуропа, Батыс Қытай автожолының бойында орналасқан. Сондықтан егілген талдар мен гүлзарлар жол бойына көрік беретін болады дейді ұйымдастырушылар. Жалпы 2000 дана көктерек, жеміс ағашы, қаратал отырғызылды. Көшеттер бірден қоршалды. Ал суару үшін жақында сорғы орнатылады. Осы іс-шараға ауылдан 80-ге жуық тұрғын атсалысқан. Бұл жерге демеушілік жасап, өзімізді ауыл тұрғындары, ауыл жастары барлығы келіп, осыраға атсалысып, осы ауылымыздың кіреберісі, кескін келбеті, ауылымызға сән беріп тұратындай жасыл аймақтың бір нышаны ретінде бізде өзіміз атсалысып жатырмыз. Бұл жұмыс алдағы уақытта жалғасын одан әрі таба береді.